Бұл дүниеде біздің бір ғана отанымыз бар. Бұл тәуелсіз Қазақстан. Біз тәуелсіздікке зарығып, аңсап жеттік. Енді сол тәуелсіздіктің қасиетті белгілерін ерекше қадірлеуіміз керек. Дана халқымыз қателіктерді түсіне біледі және оны кешіреді. Бірақ халық кешірмейтін бірақ нәрсе бар. Бұл халықтың қолына зарығып жеткен бақыт құсынан, тәуелсіздіктен айырылып қалу. Біз тәуелсіздіктен айырылсақ, бізге кешірім жоқ. Өз тарихын сыйламаған халық өзін де сыйламайды. Бұл тарихи тағдырымыздың ортақтығы. Біздің мақсатымыз өзгермелі әлемдегі жаңа жағдайларда тек тірі қалу емес. Сондай-ақ бұрынғы табыстарымызды нығайта, осы жаңа әлемге өзіміздің ықпал ету мүмкіндігімізді кеңейте отырып, дамуымызды жалғастыру. Тек осы құндылықтарды нығайта және көбейте отырып қана біз әр қазақстандық отбасы үшін қауіпсіз және бақытты болашақ құра аламыз. Санамызды, дүниетанымымызды, мінезімізді де жаңаша қалыптастыруда Қазақстан тәуелсіздік жылдарында қыруар іс атқарылды. Елбасымыз өзінің ерен еңбегімен, кемеңгерлігімен елімізді әлем танитын елге айналдырды. Қазіргі таңда Қазақстан әлемнің еш елінен кем түспейтін, тәуелсіз, бейбіт, ынтымағы жарасқан ел. Елбасымыз сегіз қырлы бір сырлы жан. Мына видеороликке қарасақ, Нұрсұлтан Назарбаевтың құлағында домбыра ойнайтынын көруімізге болады. Елбасы үлкен саясаткер болумен қатар жан-жақты дамыған тұлға болып келеді. Барлық қазақ азаматтары сияқты домбыраны жақсы көреді. Сондай-ақ өнерге де спортқа да көп көңіл бөлетін адам болып келеді. Оның дәлелі атамыздың еліменің және де үш қоңыр әндерінің кең тарап халық көңілінен шығуы. Бұл әндердің сөзі Нұрсұлтан Әбішұлынікі екенін біз мақтанышпен айтамыз. Мен біздің халықтық игілігіміз болып табылатын қазақстандық табыстың үш кілті туралы еске сала кеткім келеді. Бірінші, 150 этностың басын құрайтын барлық қазақстандықтардың бірлігі. Біздің барлығымызға және әрқайсымызға тән тағаттылық, этностық және діни айырмашылықты байыппен түсіну және оны құрметпен қабылдау. Осының арқасында біздің әр алуандығымыз бізді бөлмейді, қайта біріктіреді. Егер біздің тағаттылығымыз болмаса, онда біздің қайғымыз бағытынан ауытып кетуі ықтимал және ары қарай апаттан қорғалмайтын болады. Біз апатқа ұшырап, сос белгісін беретін теңіз саяхатшыларына айналамыз.